қонақтар, ағай туыстар, барлығымыз ішке қарай кірейік. Бүгінгі Нұрбол апамыздың 70 жас тойын бастайық. Келіңіздер, дастархан басын жайғасып, үлкендер, апалар, аталар, әжелер төрлетіп ыңғайланып отырыңыздар. Ешкім сыртта қалып қалмасын. Қаламның жаратушысы, аса қамқор, аса мейірімді Аллахтың атымен бастаймын. Ассаламу алейкум. Көк жалын мінез көк бөрі, рухы жалын өрттемі, той қылып Нұрбала анама нұрланған көңіл көктемі, қазақия даласының бекзадасы мен бектері, төрткіл әлем тек телі, той құтты болсын дегенде шабала құрса жеткенін деп той құтты болсын деп қояды. Қош келдіңіздер ағайындар. Тамаша. Қазақ айтады, қуанып келсе оң кісі, келесі тойдың белгісі, үйіңе күллі жайсаңның келісінде тұрсын келгісі дейді. Бүгін міне алыстан жақыннан Нұрбала анамыздың 70 жас мерей тойы деп, алтын тойы деп, осында ағайын туыс атбасы деп келіп атсыздар. Барлығымыз бір ауыздан бір кісінің баласындай, осы атының саласындай болып, орнымыздан тұрып бүгін осындай жасқа келіп жатқан, өмірді көрген, немере шөбере көрген ағайын туысы баршылық, Батыр анамызды ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Орнымыздан тұрып, ықылас білдіріп, қошемет көрсетіп, бүгінгі тойдың қожайынын ортаға шақырайық. Нұрбала анамызды қошемет құрметтеріңізбен, немерелерімен. Ал, қошемет! Айғай жуғайда, айғай жуғайда! Ол сегіз немеренің әжесі, Нұрбала апама қошемет қайда? Ортаны бір айналып шығайық, Нұрбала апа, ортаны бір айналып шығайық. Ағай туыс көрсін. Едеген. Қысығып қарайып отбасы. Міне, бүгінгі 70 жас туған күніңіз құтты болсын анасы. Алла ұзақ ғұмыр берсін. Бәріміз мойнымыз бұрып, Нұрбала анама қарайықшы бір, 70-ге толған адамға ұқсай ма? Ұқсамайды, иә, тіпә-тіпә, әлі жап-жас, Құдай тілі көзден сақтасын. Тура бір 69-да қыздар сияқты бір шапала бір қояқшы. Енді не айтамыз, біздің тілегіміз бір, ниетіміз бір. Осы көрген қызығымызды Алла көп көрмесін, тек жақсылық болсын. Өстіп немеренің
бала шағаның арасында қызыққа тоймай аман есен жүре беріңіз. Туған күніңіз құтты болсын апа. Мінекей 18 немересі, бабасы енді біз өзіміз санай алмай қалдық бағана тойдың басында. Өзі де білмейді екен неше немересі бар екен. Датабы көп та, сондықтан Алла көбейте берсін, аман болыңыздар. Енді сіздің рұқсатыңызбен сіздің мінекей ағай туыстарыңыз келіп отыр, тойды бастайық. Өзі бәрдайым жадырап жайлап қартаймай жүре беріңіз. Үлкен рахмет, жайғассаңыздар болады, той құтты болсын. Амин. Қазақ қандай отырыс қандай жиын болмасын, үлгінің алды қия кеспей, адал шетін асына баталып барып, дастарқынды қол сұққан елім, сондықтан да осы жерде отырған арамызда үлгініміз ақыл сұрайтын ақсақал, сейіт атамыздан барып мен осы дастарқанға баталайын, мұсылман қауым иллахи әумин деп алладан жайыңыздар. Я Құдайым оңдасын, береке орнасын, еш жамандық болмасын. Дастархан байлығын берсін, денінің саулығын берсін, асқа адалдық, басына амандық берсін. Я мейірім мол Алла, бүгінгі қуанышта отырған құлағым, 70 жасқа келген жасы құтты болып, әлі де осы бала шағасының ортасында ұзақ өмір сүріп, күлімдеп жүруге Алла нәсіп етсін. Әр шаңырақтың түтіні түзіп шығып, ағайын туысқандардың арасында күліп ойнап жүруіне Алла нәсіп етсін. Жасыңызға жас қосылсын. Я Алла, осы қуанышыңыз ұзағынан сүйіндірсін. Немере шөберелеріңіздің ортасында күліп ойнап жүруге Алла нәсіп етсін. Айтқанымызды Алла қабыл, тілегімізді дұрыс етсін. Әмин. Әмин, айтқаныңыз келсін. Міне ағайын, атасында осы үйдің апасында сыйлай берген ажыратып жатасың ба, қолдан келсе үлгеннен баталай, ықылас үлгеннің батасында дейді. Ал енді как раз мен шатаспасам әбеттің уақытысына келіп қапсыздар барлықтарыңыз. Күн ыстық, сондықтан дедім біз мазаламайық, бір екі минут ас алып дәм алып алдымыздағы бұйырған ыстықтан дәмнен тұздан алып ішіп отырыңыздар. Енді бүгін бағана бері айтып отырмыз ғой, осы киелі елді мекенде киелі әулетте той болып жатса, нұрбала анамыздың қуанышын бөлісіп, ауыл аймақтан, қаладан ағай туыстарға жақындар, жанашырлар келіп жатыр. Сондықтан бір әдеп әнмен бастайық тойдың басын. Ауылдарыңыз аман болсын, өз жақсылықта ғана басын болсын тұрыңыздар. Біздің өнерде біліміз бар, талайдың батасын алып жүрген елді ауылдарыңыз, ауылдастар деген бір әдеммен орындасын. Той құтты болсын, әннің балғын толдырайық, той той құтты болсын. Шиндизген авыл, бир қолунда адалдык, бир қолунда
Hani arlatmağa ayıp. Kötümüz aylı ne olmak? Ben vermeyimin köp buğan. Esir jakka alanda konak gelse dep turam. Konak gelse üyümü özüm şılıp karsalam. Tanga deyin bibi ilep, tanga deyin ansalam dep. Hani Nurbala anamızdın ol kızları osunday daladay dastarkan jayıp. Береке мейрамханасының есігін айқара ашып келген ағай туыстарын құшақ жая күтіп жатыр. Оның өзі бір жақсылықтың белгісі деп білем ардақты ағай. Олай болса осы тойға, осы жақсылыққа, осы қуанышқа ат басын бұрып, Нұрбала апамыздың үйінде болып отқан дүрмекті дүбірлі тойдың бір жақ шетінен шығып атсалысып келіп отырған анамыздың туыстары, алдыңғы буынғы әпкелерін ордаға шақыратын сәт келді деп ойлаймын. Сайтжамал апамыз бастаған Биген апамызды ордаға шақырсақ. Қайнысы Елубай көгіміз, Райхан апамыз, Мейірхан аға, Ғалия дәде, Балдабайға Алтыншаш, Ермек Қуаныш, Қымбат деген кісілер осы ордаға бір жақсылап билеп шықсаңыздар, тойға келген сияқты. Келіңіздер, апалар, аналар, той құтылсын. Жібер, ойда! Аға билеп, апа, билеп, билеп, ой! Жаңадан келген қонақтарымыздың қайырлы жайғасса, біз тілегіміз бастай. Қош келдіңіздер, ақсақалдар, аналар, құтты болсын тойларыңыз. Жетпіс жас деген ол киелі. Жетіден басталған киелі. Бізді қазақтан әйел. Ақыл арпан, білім созбай. Қай бақтан оғынбасын. Бұл жасымызға ойланып отыр, сөз жүйесін табат, ақыл есін табат. Бұл той, осы жерденің ақысауында жасалынмасын ал той. Ойлайып бұл. Бұл жеңгем 39 жасында әкемнен қалды, ағамнан қалды. Ағамнан қалды, енді солдан кейін ағам шықпаған шыңға жеңгем шықты. Сарбайын деген үйді де бітермай кетті ағам. Қашағасы жас қатты. Оның 700-ден 300-ден. Жеңгемнің күш қуаты ақылы ойы. Қай бақты ұқтасын. Ол үйдеден мен кейін жайнап қойды. Сол үйде тұрмышын өзі 5-6 баласын түгін өзі жеткізді. Қалды 16 жаста қалды. 16-17 жаста. Сол түгін оқытып, бұл дебілін шыққан ол жеңгемнің еңбейді. Үйде де Мысалы, ағамын кетелмай, шығалмай кеткен шығынан жеңгеп шықты. Жеңгем ол тұлға болпады. Осы босағанын сатылдың босағасын. Күлден үтіп, күлден ұстап, әлде де күлден үтіп. Сол бұра шағасы күлейді. Баба шағалы ол үлкен осы болады. Күлден ағам қатты. Сол жоқтыққа жоқты. Ағамын жоқты. Міне, басы бағана деп, осы дейін жеңгем Басқа бір әйелі жатып, мені істеген, жеңімді істеген, қат істей алмай. Бұны қолынан да келді. Ақыл ойында кетікті. Заман болсын осы жеңді. Осы жеңді әрде де жасай күтін, әрде де басудан асудан асып, шыңнан шыңға жекте құшақ күтін. Қанаты қатая күтін, шыңғаны табына күтін. Бас, сол үшін жеңді маңын. Ой! Ал енді құрметті қонақтар, бүгінгі мен ағысымен 70 деген отыр, 70 жасы құтты болсын. Әлі де жүзге келсін, жасайтын осы жасымен осындай күліп әппәк боп тұрған, есімінен күлкі кетпей, әрқашанда жасар жүре берсін. Бала шаға немере шөбересін қызығын көріп, осындай үлкен той бола берсін. Жетпіс жылыңыз құтты болсын, аман болыңыз, әрқашанда жақсылық тілеймін. Бала шағаңыздың ылғи қызығын көріп, тойдан той бола берсін. Не айтам енді, сол осындай жасылықтан қол үзбеңіз. Бала шағаңыз ортасында ойнап күліп жүре беріңіз. Ой, Нұрбала, қыздың жасын айтпаушы еді. Мына қайның сен 70-те 70-те деп айта берді ғой қайпа-қайпа.
Оңысы қалай екен? Киелі жас, а? Нұрбала, киелі жасын? Мам, кетінен ұстатасын, жеттейін де тастайды құтарай бақыл. Жеті деген сан, киелі сан. Сонқын жетпіс жастың да киелі жас. Жетпіс жаста деп айта беруге боламынсың да, айта берген деші, айта берген. Ал жарсын бір бала, менен басқа кейінгі сөйлейтін кісілері бар шығар, неше түрлі айтатын сөздері бар шығар. Өзім саған жазып арнаған біраз бір нәрселерім бар еді. Көз көрмей тұр ана, қайта-қайта сызылып өшіріп жазған ғой. Сондықтан да айтып берейін енді оқу. Шаттығың шаңырақтан тарамасын, есіктен жаманшылық қарамасын. Қабағын түспей, жамандық көрмей Нұрбала, үйіңді қыдырата араласын. Бір ұлы қабыл етіп тілегіңді, сүйе бер шөбереңді, шөпшегіңді. Өзің еккен бағының саясында тойлайық, он жылдан соң сексеніңді. Жасай бер Құдай берген, жасай бір Құдайдың берген жасын, жиналмай дастарханда тұрсын асын. Ортасында балалардың алжымай, Нұрбала, жүзге дейін жасын жетсін. Құрметті бүгін осы үлкен тойға жиналған қауым. Бүгін осы Сарыөзек кентінде үлкен той. Ол неге үлкен той? Бұл мына жаңа ғана көрген сіз әже, шеше, апайдың мерейтойы. Сол мерейтойға алыстан жақыннан өте бір қадірлі халық жиналып отыр. Сіздер енді ойлап қоймаңыздар, мына қазір менің інім қағазбен сөйледі деп, біз өзі қағазбен сөйлейтін адам болып кеттік қой әр уақытта. Сол үшін мен де осы қағазбенен кеше ғана түнде өзім ойымнан шыққан бір сиясы кеппеген деп айтуға болады. Бір кішкентай бір екі шумағым бар еді. Осы қарындасыма арнап жазып едім. Қарындасыма арнап жазған сіздерге оқып берейін. Нұрбала, қарындасым, 70 жасқа толдың бүгін. Көтерумен келдің ғой өмір жүгін. Жүрісші жүре бер, шөберемен немеренің арасында. 70 жас көп те емес, аз да емес. Дүлей судан өтетін көпір де емес, биік таудан асатын асу де емес. Нұрбала, дай аруға 70 деген түкте емес. Осы той ел жұртыңның арқасы ғой. Бүгін сен бақыттысың ел жұртыңның ортасында. Сәлем бердік ақжаулық аналарға, сенден асың төрде отырған солардың арасында. Бүгінгі той ерекше той, той жасап отыр балалары анасына. Жүре берші алтын ана сәбилеріңнің арасында. Сәлем бердік осы елге, жерімізге, еболғын ағайын жерімізге, қазақтың бірлігінің арқасында бейбіт өмір сүреміз бәрімізге. Мал жаның ұрпағыңмен бірге өссін. Бірі бол, көз жетпейтін байтақ елдің ақ жүзіңді ұрпақ көріп, нұрға толсын, қызы болып жүре бер осы елдің. Нұрбала, құтты болсын 70 жасың. Ол келіннің арасында биік болсын сенің басың. Немере шөберенің қызығын көріп, жүз жасап ұзақ болсын өмір жасың. Өмірді кім біледі ерте кешін, қарттайған да балаларың мәпелесін. Ғасыр әже аталып,
жүзге келіп, қолыңнан шөберелерің жетелесін деп, ау мені қойыңыз. Мінекей, Нұрбал апамның бауырларының арасында бір простой адам жоқ екен. Шеттерінен ақын, шеттерінен жыршы, бұның өз жақсылықтың белгісі. Аман болыңыздар, Алла ұзақ ғұмыр берсін. Осындай жақсылықтан қалмай келіп кетіп жүрейік. Қол соғып қояйық ақсақалдарға, аналарға. Ой, мінекей. Мынау, қадірлі ағай, қазір 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Мына есімін нұрдан келгендердің дәуренін жүріп тұрған заман ғой қазір. Елбасымыз Нұрсұлтан, партиямыз Нұр Отан, анамыз мінекей Нұрбала, сондықтан әрдайым нұрын шашып жүрсін анамыз, аман болсын. Енді қадірлі ағайын асан дәм алып отырайық, қазір санаулы минуттардан кейін ыстық аста келіп қалар. Оның алдында бір әдемі ән орындайық. Түнген қыз дейінгі өлеңді барлықтарыңыз білесіздер. Осындай тойды айтпаса қашан айтамыз? Орындайық, мен енді бір асып басып тұрған әнші емеспін. Бірақ шамам келгенше айтамын, арасында ұнап атса, ой бәрекелді, мәз саған, мына кімнің баласы деп қойыңыз да біз де мәз болып қаламыз. Сондықтан аман отырып, аман болайық, бір әдемі ән сіздер үшін қабыл алыңыздар, көңілді отырайық. Той құтты болсын. Ал қанекей, Нұрбал апамның құлалары бар ма бір шапалы құратын? Шапалы құрандарыңызға рахмет. Рахмет, мені ардақ қағай тұлыстар, той қуашықты болсын. Мінекей, қазақтың тойын есі той, мың бұралған бейі болмаса, қазақтың тойын есі той, күмбірлеген күйі болмаса дейді. Жаңа осы тойдың төріне шығып үлкен аталарым жүзге келдеп, Нұрбал анамызға тілек айтып жатыр ғой. Баяғы досы Нұрбал апам секілді бір кісі 97-ге кеп, балалары той жасап беріп жатыр дейді өзі. Сөйтсе балаларының бәрі ортаға шығып тос айтыпты. Мама, жүзге келіңіз, жүзге келіңіз, жүзге келіңіз деп. Сөйтсе апам төрде отырып жылап отыр дейді. Сен қасына барып сұрап, апа неғып жылап отырсыз, жүзге келіңіз деп тілек айтып жатыр, қайда қуанбайсыз ба деп. Сөйтсе апам айтады дейді ғой, қалай жыламайсың, үш жыл өмірім қапты ғой деп. Сол сияқты Алла ұзақ ғұмыр берсін, кімнің пешенесіне қандай ғұмыр береді, соны кешетініз ғой, сондықтан құрметті ағайын жақсылық болсын.
Той дегенде қойлар, той дегенде сойлар, күнде бұндай қызық той бізге қайдан табылар. Ұрыншақ болса ұл жаман, қылықсыз болса қыз жаман, бұлбұл заман, бұл заман, нарғал қыспаққа бас ауырып балғынсыздаған. Біз қазақ дейтін халықпыз, баласын тайдай тулаған, бақасын қойдай шулаған, айтылған ақ тілекті ас үстінде болса да асқа ниетпен тыңдаған дейді. Енді біз біраз әңгіме айтып, мына кешігіп жатқан кісілерді отырғызайық. Қош келдіңіздер әпше, әпе, апай. Бір парк кешігін сияқты үшітер болсаңыз. Енді тілегімізді келесі болып жалғастыратын бұл кісілерден де ерекше айтып өтуге болады, өйткені есімдері аңызға айналған Нұрбала апамның құдалары Сейіт апа, Қадиша апа, Әлия апа, Қаныш, Көшкінбай аға, Зәки апамыз, Естай апамыз, Қарлығаш апайымыз, Нұрмира, Әлия деген құда құда құйнар болса ортаға келіңіздер. Ал, билеп шығайық жақсылар. Енді бұл құдалар бөле жармайын, ала қойды бөле құрыққан жүнге жарымас дейді, топтап көрейін деп тұрмын, тағы да осы үйдің осы әулеттің құдалары. Бақыт, Елмира, Бағлан, Толқын дейтін кісілер ортаға шықса. Жүнісбек, Толқын, Сәлима, Роман, Берівер, Шынар, Болат, Анар, Бер, Айнагүл, Бақыт, Серік, Әлия, Арман, Гүлмира дейді. Құдай-ау үйде біреу қалды ма, бәрі кетті ғой. Бір билет шықса бола ма осы құдалар? Осынша жасқа қарамай, бұл кісілер еріккеннен билеп шықты ғой дейсіздер ма? Нұрбаланам сыйлағандарының белгісі, құрмет дегенім. Апа музыка бітті ғой, әлі билеп өтсін. Қош келдіңіздер, той құтты болсын. Қай жақтан бастайын? Кім қай жылғы? Ой, кім қай жылғы? Ал қымбатты ағайындар, туыстар, құда жер жақтар. Нүке міне бүгін құдайға тауба 70 жылды өмір сүргенде бар. 70 жыл өмір сүрмегенде бар. Міне, Алланың берген жасы менен осы 70-ке келдіңіз. Міне, ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, осылардың ортасында күліп ойнап, жүріп жатқан жағдайыңыз бар. Әрине, жаңа құда айтып кетті. Видеоны құда. Сізді сіз 39 жаста қолысы дүние салып кеткен екен, жатқан жері жайлы болсын. Бүгін міне еске алып, осы бала шағаларының ортасында күліп ойнап, ұштып, жүріп, мұнадай қуанышты өткізіп жатқанымызда Алла сізге нұрын жаусын, жасыңызға жас қосылсын. Айтарымыз сізге, Қазақстан қартасындағы жер аман болсын, осы жердің мекендеген ел аман болсын. Дүниеге сәби әкелген аналар аман болсын. Аналарды дүниеге, балаларды дүниеге әкелген аналар аман болсын. Осы қарттарымыз бенен әжелер аман болсын. Арттағы есімі өсіп келе жатқан жастарымыз аман болсын. Осы қуаныш ұзағынан сүйіндірсін. Осылардың ортасында сіз күліп ойнап, бірін көтеріп, бірін сөйлеп, осы ортасында жүруге Алла нәсіп етсін. Біз сізге Алладан сұраймыз. Әлі де ұзақ ғұмыр, Алланың берген жасын жасаңыз, қуанышқа бөленіңіз, осы ортада күліп ойнап, осы сізбен біздің арамыз жақын ағайын болып, туыс болып жүруге Алла нәсіп етсін. Осы қуанышымыз ұзақ болсын, тойымыз тойға ұласып, тойдан кенде қылмасын Алла. Ал құдағи, жетпіс жасымыз,
құтты болсын, еліміз сау болсын, аспанымыз ашық болсын. Осы немере шөберелерімізді арасында ойнап күліп өстіп күліп жүре береміз. Жасымыз ұзақ болсын, жасымызға жас қосылып, басымызға бас қосылсын, жақсылықтар арасында бола берсін. Сәлеметсіздерлі құрметті азаматшалар, бүгінгі мына дастархан қысып отырған үлкен мереке болып жатыр. Бүгін құда ұйымыз 70-ге толып жатыр. 70-ге толған жасы құтты болсын, жас ұзақ болсын, дені сау болсын, осы балалардың арқасында ойнап күліп жүре берсін. Енді барлықтарыңызға 70-ге келгендеріңіз, 70-ден асып кетіңіздер, 70-ге келгендеріңіз, 70-ге келіп осындай той барлығымыздың шаңырағымызда бола берсін. Той құтты болсын. Мен өзім кішкене орыс жерінде өскенмін. Нұрбала менен кіші екен. Мен екі жаста жүрдім, бағанда үш жас кіші екен. Үш жаста, әр тойда билемей қайтпаушы едім. Билемесем өкпіліп, байдың жанына жатпаушы едім. Сөйтіп жүріп, екі аяқтан айырдым. Бірақ орындықта отырып, талай бізді билеп беремін, оған пас қойылма болады. Ал енді қалсын қойса, Нұрбала, айналайын, жадеуімнің мамасы. Не дейін енді мына көпшіліктің айтып отырғанына, бәріне қосыла отырып, мен көп сөйлемеймін, бірақ осы. Шөбере сүйдің енді, ай, немере сүйдің. Енді осы жақында, енді бір 5 ай, 6-7 айдың ішінде шөбере сүйдің. Шөбере сүйдің. Алла разы болсын, жасын жас тұраса берсін. Бәрі қалдың ғой. Екеуміз бұрыннан бері жолдас едік, енді қартайып-ақ келатырмыз. Балаларың арасында қартайма, мойыма. Алла жасын, берген жасты жасай бер. Тойын тойға бассын, үйін толған боқ, немен шөп-шөп, мөп-шөп болсын. Аумин. Ал енді Нұрбала тәте, тойыңыз құтты болсын. Алланың берген жасын жасаңыз, балалардың бейнетін көрдіңіз, енді бейнетін көрдіңіз. Аман есен, немерем жүрелі балалардың қызын көрдіңіз біліңіз. Аман болайық. Қосылған, осында тұрып қосылған кісілерге Нұрбала апамызға қос-қостан немере шөбере берсін. Аман болыңыздар. Енді бір билеп қайтайық, апа. Күнде толып чип-чипті қойшы жаңа, бар ма? Күнде 70-ге тола бермейді анамыз. Кет, ал кет! Көз түйіп кетіп қақын. Әлем бөлімдес нұңғайланып отырайық. Бір әдем ән бар екен, соны сіздерге сұнамыз, қабылаңыздар. Жекжаттарым ай, бекзаттарым ай, жекжат жылап алыңа кеп жатқаным ай. Аққыл тұңған ай, ұтта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашығыңғана. Рахмет, аман болыңыз. Апам өскенде мақтанышы болады бұйырса. Шабала құрып қойыңызда жақсылап. Енді құрметті ағай, қойып құлосын. Ана енді қой болғаннан кейін
жиналысыңыз барлықтарыңыз білесіз, кішкене адам баласы тойға келгеннен кейін көңіл көтергісі келеді, ойнап күлгісі келеді. Сондықтан қазір осында Нұрбол апамның бала шағаларының дайындаған сыйлықтары бар екен, подарка приздары. Соны сіздерге үлестіретін боламын, қалай ол былай болады. Мына осында отырған көбісіміз сонау совет үкіметі кезінде жастығымыз өткен қыз жігіттеріміз, дұрыс па? Солардың киноларын сүйіп көреміз. Қазір сол сіздердің замандарыңызда киноларды мына жақтан жігіттер музыкасын қояды. Кім сол киноны біледі, қолын көтерсе, жауабын айтса, біз апарып сыйлық беретін боламыз. Сондықтан барлығымыз атсалысып осы тойда сыйлық алып қайтуға тырысайық. Бірінші кино дайын болсаңыздар, кеттік ал. Жібер. Мынау қандай кино? Сізге сұрақ қояйын деп тұрмын, қазақтың билерін атаңыз, қазақтың билері. Тамажай. Сондай. Тамажай. Чип-чип деп қойсаңыз. Енді. Осын? Немене дәлігім? Қаражорға. Қазақтың билері. Төле би, Айтеке, Қазыбек би, ұмытпаңыз. Қосау қояқ, дұрыс. Тамаша. Тамаша. Жалғастырамыз, келесі кино. Мұқият тыңдайық. Мұна қандай? Кім біледі? Қолыңызды көрсін. Келіңіз, келіңіз. Ой, бірге. Ой, дейді. Крис. Қош келіңіз. Қандай кино? Кавказская пленница. Дұрыс па? Әттең, әттең. Келе қойыңыз, әпше. Әпке келе қойыңыз. Бір қосау қошып еттік. Әттен өкінішті шығып тұрып құрғылға айтқан қиын, е? Қандай кино? Бриллиантовая рука. Әттен өкінішті. Меняй профессию. Қандай? Удачи. Жеңіл мен удачи. Дұрыс па? Музыкант дұрыс па? Той өзіміз көп жаңа көрді, абайымыз шық сол кісіге апарып беріңіз енді, ұят болмасын. Ана кісіге, ана кісіге, біз бірге шықтым ғой, қол соғып қояйық. Рахмет, сізге де бір сыйлық береміз. Ал, келесі кино. Келесі кино. Ана қандай кино? Кім біледі, кім біледі, сонау сіздердің замандарыңыз ғой мынау. Ай, келе қойыңыз, қолын көтеріп жатырмыз. Қандай кино? Қандай кино? Қандай кино? Қандай кино? Қандай кино? Қандай кино? Служебный роман. Айтсайшы? Келіңіз сыйлық алып қойдыңыз, ұялық ештеңіз жоқ. Абай, мынау сізге? Ой, мына кісілер. Мына батарея, мына алып қойдыңыз. Есте қосыңыз қойды. Сонымен киноның жауабын кім білді жаңа? Служебный роман дейді. Сіз айтып отырсыз ба? Служебный роман. Сізге сыйлық берейік, иә. Бір приз. Берші бір приз. Дәуіне берсей, дәуіне. Не бермейсің деме? Беріп алып қойды барымызды. Рахмет, апа сізге сұрақ, сізге сұрақ. Құда деген кім? Қызбе ұлды дайындайтын адам. Құда деген құда бейім күйеуі ғой. Рахмет, жайғасыңыз, қыз. Рахмет, келесі кино. Мұқият тыңдайық, сыйлық алып айтайық. Жібер. Шығар, осын. Осын шығар. Бірінші көтерген қонақты көріп отырмыз, келе қойыңыз. Сізге де сыйлық бар. Рахмет, қандай кино? Қалмады, жағаны, басып қолы.
Құдыни-ай. Берш бір призді. Служебный романды дұрыс келе қойыңыз. Приз. Жоқ, сасқалақтай кештеңіз жоқ. Мінеке, мынау сыйлық сізге. Жай қазба қойыңыз. Ал, жалғастырамыз әлі көп. Бізде кино көп, подарок көп. Ешкім алып қалмаймын. Аламай қалым деп уайымдамасын. Кеп. Жібер. Келесі. Кавказская пленница дейді. Сізге сұрақ, аға, қорада екі мұқа байланып тұр. Біреу ала жіппен, екеншісі қара жіппен. Қайсы тұр ғашы? Ойлана деді жақсы. Ала жіп. Бұқаның ұрғашы солмайды ғой адам. Екеу деп кеп қой. Қосы ғой, дұрыс. Тамаша, керемет. Ал, кинолар қалса, енді бір соңғы кино болсын. Жақсы призіміз бар, соны тапсырайық. Содан кейін тойымыз жалғастырамыз. Кет. Пара, ну я вся нырлая, я умею. Кельзор, давай, кельзор. Ага. Кады? Три мушкетера. Три мушкетера, дейтесь. Солай, жауап тарымыз. Олай емес па? Дартаньян, дейді, апам дұрыс айтады. Дартаньян, приз, дейді, три мушкетера. Приз. Ағай досымен сыйлық алған ағайын риза болыңыздар. Қазір тағы да береміз тойдың барысын, апа. Мынау сізге осы тойдан естелік болсын. Ел қарын ағайын, мінекей осы Нұрбалан ағамыздың тойы деп, Керімбұлақ ауданы Сарыөзек кенті, ар жағы Алматы, мына жағы Талдықорған біраз өнер азаматтарының басы қосылып болды. Оның бәрі осындағы Ноян бауырымыздың арқасы деп білемін. Сондықтан бір әдемі ән болсын. Эстрададан жалыққан кезде бір қазақтың домбырасымен әндігіміз келеді. Баянмен сондықтан ортаға осылайда келіп тұрған, әнші әшуін арқап тұрған жігіттерді шақырайын. Қабылдаңыздар бір әдемі әніміз сіздердің құрметтеріңізге. Ал бастайық жігіттер. Тез қосай ба? Ясып қалды. Oh,
Енді осы әдемінден кейін мен ортаға Нұрболапа өзімді шақырайын. Бүгінгі туған күнің иесі бір жақсылап аралған соғып қойыңыздар. Келе қойыңыз апа, туған күніңіз құтты болсын. Енді мына құрмет ағай, сіздерге рахмет, өстіп сыйлап құттықтап келіп отырсыздар. Бірақ та мына елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атамыз қызметін қойып елеп ескеріп анамызды бүгін туған күнімен құттықтап жаңа телефонмен звондап отыр екен. Біз енді өзіне бере салсақ бере саламыз, бірақ ағайын көрсін дедік, ел көрсін бұл кісінің қандай адам екенін, қандай абыройы бар адам екенін. Сондықтан елбасы звондап құттықтап жатыр анамызды. Мұқият тыңдайық. Алло. Құттықтап қойыңмай, шын жүрегіммен құттықтап. Зор денсаулық, елге істейтін қызметің әлі алда. Сол үшін Құдай саған денсаулық берсін. Осының барлығын ескере отырып, мен ең жоғарғы Қазақстанның белгісі, ең жоғарғы марапаты бүгінгі күні той кезінде көкірегім жарқырап жүрсін. Қол соғып қояйық мінекей. Құрметті Нұраға, мінекей, мен енді осы жерде бұл кісінің балаларының арасында Ноянды жақсы танимын. Мен қазір сұрайын деп тұрмын, құрметті аға, Ноянға қандай ақыл айтасыз? Міне анасын қастерлеп осындай той жасап жатыр. Он все знает, поэтому я ему доверяю полностью и остановил выбор на нем. Надеюсь, что он будет выполнять задачи, которые поставлены. Поздравляю. Құрметті Нұраға, сіз есіңізде ме, бір сөзіңізді айтып едіңіз. Осы Нұрбала қарындасым ән айтады, той жасайтын болса тойында бір өлең айтам деп, сол өлеңіңізді айтып берсеңіз. Известная всем песня Нұрбала, я напомню, что он. Шығар, шығар. Таудан таяп Нұрбала, ау таямайды бала бүркіт түркілін. Аян майдай, ой, ай, ән салшы бір бала. Қос едік бұранмен, қолай соғар қоғыр жер. Міне, ай, кімнің тойында Назарбаевымыз бандап отыр айтыңыздар. Міне, анамыздың абыройы, аман болыңыз, жүзге көріңіз. Енді, мен бұны компьютермен сейсағамыз Нұрбалапа, шын деп ойлап қажымаймыз. Бірақ Алла қаласа сіз келесі бір той жасаған кезде, өз қуанышыңызға араласып, елбасын өз ұзғандап тұратын күн туысын. Ырымдап ниет қылып жатырмын. Енді тойымыз той боласын, қадірлі ағайындар. Қазір енді мына жерде қаншама ағай туысы отыр, құда шекжат, дос бауыр отыр. Мен сұрайын деп тұрмын, бүгінгі тойда Нұрбалапамның тойында үйленгендеріне бір 25 жыл болған ерлі зайыптылар бар ма арамызда? 25 жыл болған. Бар ма? Болса қолдарыңызды көтеріңіздерші, 25 жыл болған ерлі зайыптылар. 30? 30 жыл, келесі ағамды алып келіңіздер. Бар! 30 жыл! Оқсамайсыздар, жақсы жасырады. Бар, бар. Ал, жалғастырамыз келесі. 35 жыл бар ма? Үйленгендеріне 35 жыл болған ерлі зайыптылар. Асып кетсе де бола береді, 40 жыл болса да болады. 40 бар ма? Келіңіз ата ортаға келіңіз, ағамыз ала, қолсамай! Құрылықты дегенде көгеріпті, көгеріптің сабағы көгеріпті. Рахмет, жаңа мәкістер шықсы келді. Қай жақта бар? 35. Сіздер кім ма? Келіңізді, жолдасыңыз қайда? Жолдасыңыз тап келіңізші. Келіңіз аға, келіңіз орнаға, жолдасыңыз аға. Рахмет, енді 70-тің жартысы бар екен, 35 жыл бар екен. Жаңа сұрадым бұл, 40 жыл бар ма? 60 жыл? Ой, бай, 60 жыл, адам жүрек. Білей алмайым, әттен көрмеші, білейдің ойында бұл. Бар ма? Бұл сүреге неше жыл? Ия, қол соғар, ата келе қойыңыздар, ата мен ауыр. Көсінде қалайды, ашылын, ата келе, ата келе, ата келе, ата келе, қалайды, келесі қалайдысын, келесі қалайдысын, келесі қалайдысын, келесі қалайдысын, келесі қалайдысын, қанша жыл сіздердікі?
Даже не помню, да бэнда бамы. 57 жыл. Ой, мінекі, қандай керемет. Арын той. Шақ жыл қап тұрш, ақ жыл. Жеңгеміз қайда? Аға, жолдасыңыз қайда? Қашан келеді? Кеткен неге қамайды? Әкімдері алып. Өксіздер, құрмет ағай, не үшін ортаға шығардым? Мына осы 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл өмір сүрді өксіздер. Не сол жылдың ішінде талай бала шағасы үйді немере шөбере көрді. Енді осы күнге дейінгі бұл ерлі зайыптылардың бір-біріне деген сезімі, ықтияры, махаббаты қандай екен, соны қазір әр отбасы, әр семья ортаға шығып бір-бір биде көрсететін боласыздар. Келістік қой. Енді жастың аты жас апа, 25 жыл оңай ма? 25 жыл бастасын бірінші болып ия. Қосып қошеметтейік ортаға. Келіңіздер. Билейсіздер. Ойда, қошеметтеп отырайық. Айғайлап сулап отырайық. Ойда отырғандай. Келіңіздер, келіңіздер, мен дауысым жоқ естімейдім ғой, қытайша сөйлеп отырмын, түсінбей отырмын бір-бірімізді. Енді келесі болып шығатын сіздердікі неше жыл? Сіздердікі 30, 33 жыл иә. Қосып қошеметте 30 жыл болған ерлі зайыптылар ортаға шығады. Мінеге, әдемі келесі, сіздер 40 жыл ғой, 40 жыл болған ерлі зайыптыларды көре, қол салып қошеметтер. Кеттік ал! Шаршама, тек шаршама, айна қолын тауысада, жоқ үмітті бейбей, шаршама, ортада, шаршама, шаршама, уақыт өз бүтін алады екен ғой. 41 жыл болды мына кісіге, оңай ма? Келесі шығатын? 50. 50 жыл болған. Пах, шіркін, не деген әдемі дата, әдемі сан. 50 жыл болған ерлі зайыптылар жібер, кет. Ойдай! Рахмет, рахмет. Енді соңғы жылымыз қалды, соңғы жылымыз сіздердікі 57 жыл шатаспасам, е? Апа, 57 жыл болған апам мен атамның биін көріңіздер. Кеттік, ал. Вальс бар. Ал, енді шай ішін. Вальс бі дейді кем бөксілер. Ал, келіңіздер. Ортаға шығар. Бой, бой. Қош еметір болыр айқшы, не деген әдем қой? Бір әсі болған қой деп бейлі дегендерді. Мына кісілерді ескірмеген мағамат қой, ескірмеген мағамат. Қол-қол-қол, рахмет. Рахмет, рахмет, ой көз дейсі олар, осының өзі жетеді. Ет, қазір бұлай істейік, төрт өміз ана жаққа барып тұрайық, жоғары қарай, жігіттер. А, бесеу ма?
Даже бесе болып кеттіңіздер ма? Е, бес жігіт мына жаққа тұрайық жоғарыға. Көкесіне сойып жатырмыз, иә. Қазір мына құрметті ағайын мұқият тыңдаңыздар. Мына кісілердің заманын білмей, біздің заман 21-ші ғасырдың заманы. Қазір қыз бен жігіт танысса, сотка, телефон, ватсап, жалпы әлеуметтік желі арқылы танысып алады. Бұл кісілердің заманында сотка болды ма? Болған жоқ. Ватсап болды ма? Болған жоқ. Телефон да болған жоқ сіздердің кездеріңізде. Сіздердің кездеріңізде қандай еді? Бұл кісілердің заманында бұл кісілер ауылда еді, сері жігіттер еді бір-бір. Астыларында сай күліктері бар. Қызға келген кезде қалай келетін едік? Ой-ой. Ауылдың ар жақ шетінен атпен келеміз. Атты тулатамыз кісінеп. Сол кезде аттың дауысын естіген қыздар үйден шығатын. Сөйтіп мінекей, бүгін Құдайға шүкір 57 жыл, 40 жыл, 35 жыл өмір сүріп жатсыздар. Енді менің айтайын деп тұрған құрметті қыздар, сонша жыл бойы сол 57, 30, 45 жыл бұрынғы жігіттеріңіз мініп келген аттардың дауысын ұмытып қалмадыңыздар ма? Соны тексереміз. Иә. Бес қыз ары қарап тұрамыз, ары қарап тұрамыз, теріс қарап тұрамыз. Иә, жігіттеріңіз қазір просто аттарының дауысын келтіреді кісінеп. Өздеріңіз табасыздар. Кімдік? Жоқ, атпен деп айта берші, апа ойын ғой бұл. Иә. Сонымен бастайық. Сенікі ма, менікі ма деп отырмын. Сіздікі ма? Емес па? Арбасаңызшы, арбасаңыз. Келесі. Ио. Тартылай дөрі. Рахмет. Енді аз қалды, енді аз қалды. Ары бұрыла тұрыңыз. Келесі. Кеп, жалғастырайын. Ио. Ой. Келесі жалғастырамыз. Ия! Ия! Абам қарай береді екен қарсын. Рахмет болып бері қарай бұрыңыздар. Енді мені бұл кісілер ордаға шығарған, әлгі мазақ қылғаным емес. Осында отырған қаншама отбасылар бар. Сол кісілерге жолдарыңызды берсін. Өсіпбасыларыңыз бір жаста қатай, Нұрбала апамның тойынан қалмай түріптіңдер. Осы үйден тұрып шықпаңыздар деп бір-бір сессия апарып қоямын. Жылдам-жылдам бір тез жүгіретін жеңгем бар ма? Иә. Бір-бір сессия апарып алып бастырған басқа жайғасайық. Келіңіздер. Апалар, апалар. Ал енді мына жерге отырайық. Үлкен асымыз да дайын болып қалған екен. Осы тойдың үлкен бес тармақ сіздердің құрметтеріңізге деп қазақтың күмбірлеген күйімен астауға шығарайық. Ал кеттік. Жігердің өзі бір түрлі болайын деп тұр. Десек те тойықты болсын. Мына ет демекші баяғы досындай бір тойда ет келіп атса, дастарханның басында отырып, үш апам әңгімелесіп отырып дейді, сөйтсе бірінші апам айтты. Қыздар, менің марқұм жалым көз тірісінде жалғыз өзі бір табақ етті бірақ жейтін деп. Сөйтсе екінші апам айтады дейді, сенікі рас, менің де марқұм жалым көз тірісінде жалғыз өзі бір қойдың етін бірақ жейтін деп. Сөйтсе үшінші апам айтады дейді ғой, екеуің шалдарың нашар болды. Менің марқұм шалым тірі кезінде бір сақ қозын қойын бірақ жеп қойды ғой деді. Сол сияқты қазір алдымызға ыстық ас келді. Енді осы басқа үлкен ас сабама құлалы мағдыл айтып тұрмыз. Әмей әумин. Дайындасын Алла, береке болмасын, жамандығы болмасын. Айтқанымызды Алла қабыл етіп тілегімізді дұрыс етсін. Құрағымыздың жасы бізге келіп, осы бала шағасының орнына күліп ойнап жүруге Алла нәсіп етсін. Ел жұртымыз аман болып, әр шаңыраққа жақсылық ұяласын. Әр шаңыраққа жастарымыз өсіп, осындай қуанышты тойда бас қосып отыруға Алла нәсіп етсін. Я мейірімді Алла, кеткенін келтіріп, кемкінін толтырып, ниет де сол шаңыраққа құлағымның тілеуін Алла берсін. Әрмейін, айтқаныңыз келсін, ақсақал. Енді алдымызға үлкен ас қойылды. Қазір былай істейікші. Мына каждый столдан бір-бір ер азамат орнымызда тұрайықшы, әр столда бір-бір еркек. Просто бір-бір ер азамат орнымызда тұрайық. Мына дастарханнан бір жігіт орнымызда тұрайықшы. Әр столда бір жігіт. Тұра ғой, бауырым, сен тұра ғой. Тұрсай? Иә. Мына жақта бір жігіт бар ма? Сіз тұрыңыз, аға, сіз тұрыңыз. Просто орнымызда тұрыңыз. Ана столдан тұрды, мына жақтан тұрды, мына дастарханнан тұрды.
Қолдарыңызды көтеріңіздер. Қол таза ма? Ет тұраңыздар енді. Асал дәм алып отырайық. Екі ішкіні түземіз. Мынау бүгінгі тойда бізден бөлек осы жерде Нұрбал апамның немерелері де өнер көрсететін болады. Әжесінің апасының тойында қазір Аяжан дейтін немересі бір тілегімен, содан кейін артынан бір әдемі әнімен келіп тұр. Алыстан келіп тұр, бір қол соғып қойсаңыздар шамай ма? Шаялық, жуа берсін, жуа берсін. Осы сөзге қосылатын ағайын болса шапалақ берсін деп алақан соққа. Қосылатын ағай. Енді бұл тойға мен де жалғыз келмедім Ардақ ағай. Қазір мына Сарыөзекте өз тамадалардың арасында не болып жатыр екен? Скидка ма қалай еді? Акция. Бір ұзын сары тамада алсаңыздар, орта бойлы сары екінші тамада 5 болатын екен. Иә, сондықтан осы тойға тағы өнерінің алып келген бәріміз Ноянның достарымыз, ортаға сер құлдарымыз шақырайын, тойды тізін осы жігітті. Тойықты болса алаға соқ болдырайын. Ой! Кесіп барын дейді шағыла болмайсын. Әркелі, дін ислам болғанда, діңгектері, бес уақыт намаз болған міндеттері, ассалаумағалейкум мұсылмандар, Мұхаммед пайғамбардың үмбеттері. Тойықты болса ағайын.
Бәрекелді, мінекей ардақта ғайын дүбірді той, берекелі-берекелі мейрамғанада ағдастарғанның басында анамыздың бүгінгі 70 жас тойын тойлатып жатқан жайымыз бар. Олай болса, қадырмен дағайын осы тойымызға деп Алатаудай тілегін алақандай жүрегіне сыйғызып келіп отырған торқалы тойдың төбелі төрінде отырған ағайын туысқан, сонымен қатар абысындар, көршілер, бауырлармен қоса тамаша бір тілектің кезегін осы сіздерге берсек деп отырмыз. Қанипа, Райхан, Тоғысай, Сүйімхан, Зина, Бақгүл, Елу, Әкімжан, Қарлығаш, Ақбақай, Батиқа, Еркін, Бақыт, Қайрат, Айша есімді қонақтарды отаға шақырайық. Ортаға билеп шайқан әкейді өп құл болсын. Ай, бәрекелді, ал енді тойлар құтты болсын. Жас үлкендерден бастайық, жөн үлкендерден бастайық. Апам ғой дедің бүгін, ал апа келіңіз, той құтты болсын. Ал енді құрметті, тойға келген туған туысқан жегжат жұрат, құда жегжаттар дәрістарымызға, қадамдарымызға күндетсін. Бүгін біздің абысының туған күні болып жатыр. Абысының күні болар. Туған күнің құтты болсын жаным, жасың ұзақ болсын, денің сау болсын. Қажымай қайраттан қалмарының арасында тәртеймей шақырлап шауып жүре бер. Денің сау болып, небірі шөлері түйе бер. Сізден кіші болсам да, үлкен боп, былтыр бірінші рет мен жетпіс келгенім көз жасап кетіп едім. Кейін сіз не деген жасап жатырсыз? Одан ары жүзге деп жасай бер, сексенге деп жасай бер, әйтеуір туған бола берсін. Енді үш өбірі түйе беріңіз, олардың арасында қартайды өтіп, жайынып шауып жүре беріңіз. Нұрбала! Нұрбала мұна жетпіс жасы. Алланың берген жасына риза болып алды әлі де Балашағаның алдында жетпісіміз дүзге келді. Біз Нұрбаламенен 60 жыл көрші тұрамыз. Нұрбаланы 40-тай өміз арғағымызда Ахмет деген үлкен кісі болған, сол үйде жүрген күйеуіміз деп сәуірден алып қашып келеміз. Ал енді содан бері міне 60 жылдан 61 жыл болды. Көрші тұрдық, Зағип апам яғни бізде тұрды үйдің жанында. Елубай, Қырықбай екеуі кішкентай болатын. Зағип апам мырзаның қызы болатын. Екі баласын кішкентай асырады. Сол енді кішкене өмір тарихтан айтайын. Көрші болғаннан кейін. Ал енді сонда Зағип апам мал бағат, қара есегі бар. Айқайлап шыққанда ана сиыры бар. Өзінен өзі бәрі үйіріліп жолға түседі. Сонда пысық адамды жарықты. Ал енді Қырықбай мен Елубай ол уақыттарда қазақи нашартан фундаментті бұзып екеуін қамап кетеді ғой. Фундаментті бұзып тесіп алып екеуі далада ойнап жүреді. Сондай бұзық болады екеуі де. Ал енді сол уақыт қазір міне 60 жыл өмір сүрдім. Қырықбай енді жас кетті алдан. Енді берген жасын авариядан. Ал енді Балашағам, қызым көріп сенен бір жетпіске келдің. Осы мұна жетпіс жастан 60 тым көрші болып отырып, әй сен несің, анау мұрау деген сөзіміз болған жоқ. Бір үйдің баласында әлі мен өсімді деген тартылтатып жүріп отырмыз. Енді Нұрбала саған тілейтінім, осы берген Алла Тағала Балашағамның қызығын көріп, Қырықбайдың көрмеген қызықтарын сен көріп, иә, Қырықбайдың орнын басып, балалардың жеткіздің, оқыттың, келін алып атысың. Ал
Allah, sol balalarının varlığı Allah Ta'ala bet adından jarılqap, bakıttı, ömür sürsün. Halkımızga, el jurtımızga Allah jaksılık versin. Soğuz, bele, jele degenden saktasın Allah Ta'ala el jurtımızda. Kuday ılgı osunda kemçilikte, toyda, yoluğuğa Allah Ta'ala nasil etsin. Çalgısı Fransın ayıp verdi. Bu çalgın özü değildi güç bugün. Almayım olsam bu bağlarda 40 milyon bayılayım. 2 bin oylaydınlarım var ya yürüdüm ötüp etti. Bak çıkayım da evinden bile. Benim o yerim var ya. Benim bağlarım. Şimdi boş bağlarım ne? Kapsaydı, Ali degen bağlarım oldu, Nurşal degen bağlarım oldu. Şöyle dünyadan ötüp etti. Şimdi belki şeyler kaldı. Onların yaz kezlerinde kaldı. Onların balalarını ösürüp, yetindirip, o sırada otur bağlı, erkmişte ösürdü. Sonun kızının, balaların kızının elini, balalarını gördüm çok. Bugün cer alına, bir alına çatkan çıkarmadı balaların, her şeyde koyca salatlarına. Balalarının kızını görmeyi, o kızı ötüp etti. O sürmüş, Asa bana de baytık olurdu, Bakır ana de baytık olurdu. Balalarını ösürüp, onları yetkizip, bala ösürüp bir öte kıyım bu. Aldım 10 bala, artı 7-8 bala. Bir kılış kayısı bul, benim kurdasım, kurdasım yedi. Adım aytanlıktay, yastı, atak benim atları saldım. O da bir cümüş, adamla atları da onu yiyemiz. Şimdi Seyit Ali'nin her şeysi, doktor yasadı, bağımlar yasadı yerde. Bir mülükün ufaka yetişket olup, koyca sabahı. Şimdi olsun bağlarda ne deyiniz, ne geldiğiniz bağlarda? Bağlarını olsunda cahsız yasasın, bizde kutsun, tartıganda mebelesin deyip bağırıp baktı. Benim Allah'dan kilitim, bağırıklarınızda kilitim, dolayı Allah bağlarını, ananı bağlasına geldi. Şimdi bağlarlar aman olsun Nurbağlar'ın, Nurbağlar benim cevabı. Olsay bir azamattım çoğusuna aktardı. Kabılışıyor. Rahmet varla. Şimdi balaları sonra aktarlan, özlerinin aktarını indirin. Altından çıkartmalı, bu koyca sıralı. Koylar, tuğusunu dolar. Yani, 7-90 kadar, 80'e gelin koyun. Biz asla, 80'e gelip durun. O gözde 80'e gelin, 90'a gelin. Ayak üstü yürüdüm, 90'a gelin, ben bana üstü yürüdüm, çıkartıp. Sonra bu da yetişsin. Şimdi bu müşü kusuyemek değil. Aman bulay, artıklarınızla karşılık değilmiş. Ya, aman bulunuzda. Mavimde, kadirli, kürmetli de kadirli, kuday şeyşatlar, dost şaranlar, ağayın tuzlar. Bugünkü gün kuanıştı gün erine. Kuanıştı gün ekene, men kazirinde. Ömürdün, ötken ömürge çıkene, kadan basayın dep durmayınlarım. Tümdanızlar. Men, бұл кісі менің алдымен подружкам болған. 1968 жылы техникумды бітіріп, Жоламан ауылында келгенде, ол кезде мен 9-шы класты оқимын. Сол кезде подружкам болды. Бізге бірге жүрдік. Сөйтіп-сөйтіп келе-келе, бұл кісінің жаңағы енесі, әпкесі маған ене болып келді. Сөйтіп келе-келе осы кісінің жаңағы ағашы бауырынан мен тұрмысқа шықтым. Жамиемін, күйеуім, бұл кісінің жолдасының інісі болып келді. Сонда біз ары бері шатыс болып кеттік. Содан бір күні ағам айтты маған, ол кезде Қырпайға дейтін. Өзім шешем айтты, сен неге осының атын атайсың? Жақсыға деп айт деді. Содан ол кісіні мен қазір Жақсыға деймін. Содан жайым Жақсыға бір күні айтқан, мына кісі маған арысым болды ғой. Сен неге атын атайсың? Мадам деп айт, мен мадам деймін деді. Содан бері мінекей 50 жыл болды тәуба Құдайға. Бұл кісі мен үшін мадам. Әрі менің ағайын туыс бауырларым үшін де мадам. Сонымен бәрі мадам дейді. Сонымен мінекей енді содан бері 50 жыл болды мінекей 70-ге келіп отырсын. Алла Тағала енді бұл жақсағамның мінекей жарыстан тараған ұрпақ емес пе? Сол ұрпақтар мінекей мамасының, анасының міне еңбегін бағалап, иллюминмен әкеп, түсіріп, төрден орын алып, бұл ана бақыты дейді. Мадам сен мінекей ана бақытын көріп отырсың, бала бақытын көріп отырсың, балаларыңның бақыты болғанын көріп, сен ана бақытына ие болып отырсың.
мәңгі осылай болсын. Енді Алла Тағала мінекей бүгінгі күні тойын тойлап жатырмыз. Бұл мына кісі менің айтқаным келеді. Ол кісі де 70 жылдығын тойлады. Ол кезде енді өзім науқастанып қалдым, бара алмай қалдым. Шығам деп отырғанда шыға алмай қалдым. Бүгін дәмін тартып, бүгін сенің туған күніңе келдім. Айналайын балапандар, бәрі мен қайынсыңсыңдар, рахмет сендерге. Алланың нұры жаусын. Мана мен саған тілектегім, 70-ден желіп өтті. Баяғыда анау қайынсының баласы маған айтып өтірсін. 80-ден секіріп өтіп, 90-дан тоқтамай 100-ге жетті. Сенің енді 100-ге келген тойыңды аман есен болса тойлап отырайық. Біреуіміздің аузымыз қисайып, біреуіміздің бетіміз қисайып. Соған жеткізсін Алла Тағала. Бәрі мен ол кезде сен тоже 700-ге келіп қалам ғой, 97-ге келем, сөз беріп келіп. Соған жетейік жаным, бақытты бол, бақыт деген осы. Ана бақытын, бала бақыт деген, балаларың аман болсын, дендері сау болсын. Жиналып жақсылыққа келіп отырайық. Оу, мені айтқандарыңыз келсін, келіңіз, сөйлесіңіз. Бар ма? Ал енді, құрметті қауым, бүгін біздің Нұрбалат атамыздың 70-ге келген мерейтойлы болатын. Келіп ат салысып отырғандарымызға көп-көп рахмет. Бүгінгі күн тәтем үшін өте қуанышты күн. Осындай алтындай анасы, анасына той жасап беріп отырған біріншілер мен осы жерде отырған қайынларыма, қайынсіңлеріме көп-көп рахмет айтамын. Енді кенже болған кейін ноян атаймыз ғой, енді өзгелері басқалары ренжіп жүрмесін, бәрі қайнымыз ғой, бәрі бір жанбайдың бұтағы дегендей бәрі бір үйдің балалары ғой. Енді тәте, сізге не дейміз? Сіздің өзіміз келін болып тәтеміздің қолына түскенбіз. Ол кезде біз келін болып түскенде бұл кісілер 37 жаста ғой, осы баян дүниеге келейін деп жүрген кез. Қамқорларына алып бізді. Жас қосақ та сол кісілермен бірге қатарласып, абысын тату болса ас көптеп, талай өлеңді шырқатып, магазинде бірге жүріп, өзі осы станцияда өзі бірге салып абысын болғанбыз, солардың бәрі бірге жүріп, бірге тойлап жүрген абысындарбыз. Қамқорын алып, енді мінекей сіздің өкшеңізді басып, бізде мінекей кешегі күні алпысқа келіп жатырмыз. Сіз жетпіске келіп жатырсыз. Сөйтсек сонда деген біз өзімізді кішкене санап жүргенбіз ғой, енді бүгін сізге қатарлас болып отырмыз. Бүгінгі күн ардақты да сүйкімді сүйікті біздің әтеміз Нұрбалат әке, сізге зор денсаулық тілейміз. Енді ана бақытын көріп жатырсыз, бала бақытын көріп жатырсыз деп айтқандай, енді тек қана өміріңіз осылай күлкіменен жап жас болып жайнап, жақсы қуаныштар, бала шағаңызды немеремен шөбере сүйіп, сол шөбере бақытын көруге жазсын. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет, той-той баласын. Құрметті ағайын, құда жекжан, ақ жаулықты ана, ақ сақалды құдалар, жекжан шырықтар, барлық мақтау мадап бір Аллаға болсын. Міне Алланың қалауымен осындай кең сарайда, ақ дастарханда жеңгеміз Нұрбалат әтенің бүгінгі қуанышына жиналып отырмыз. Ал енді мен айта кетсем, бұл кісілермен біз 40 жыл көрші болып тұрдық. Қырықбай аға менің бауырым, Нұрбалат әте жеңгем. Мені енді бөле жармай, өзімнің бабаларындай көріп, жаманымды жасырып, жақсымды алтықтып. Осындай алғысым шексіз бұл кісілерге. Енді, дұрыс айтасыз, кеше ғана жүгіріп жүрген бала едік. Міне бүгін осы кісілердің ізбасар болып келе жатырмыз. Міне осы ақ жаулық аналарға қанша жастайынан жолдастарынан айырылса да балаларын тұмсықтыға соқтырмай, қанаттыға қақтырмай осы халге жеткізді. Міне балалар қазір көркейіп, көбейіп осы арамызда күліп ойнап отыр. Енді сол осы халге жеткізген аналар барлық үйде әкесі де шешесі де болып барлық күш қуатын салып,
осындай міне менің балам, ұлым, қызым деген дәрежеге жеткізіп отыр. Осы ақжаулы аналарға, жеңгелеріме мыңда бір рахмет. Басымызды иеміз, бауырларымыздың жоқтығын білдіртпей, осындай заманда, осындай ақтастарында басымызды қосып отырып, Нұрбол атаке, міне, мені ерекше жақсы көретін, біз көрші отырғаннан кейін ба, өзің балаларынан өзіме жармай, қанша бала болып бұзықтық жасасаң да, осы маған шырылдап, менің жамандығымды жақсырып, өз баласынан артып көріп, осы халге жеткізіп, бір жағынан сол отырған осы ақ жеңгеміз Нұрбол атаке, бас ием, рахмет мыңда бір. Осындай балаларды үлкен дәрежеге жеткізіп, қандай ауданда, облыста, республикада болса да осындай шахматтан үлкен дәрежеге жеткізіп, қазір міне менің балам деп, қызым деп, қай жерге болса да мақтаныш қуатындай ұлдар мен қыздар жеткізіп отыр, міне бауырымыз болса. Үйлеріне барам ғой мен, сол кезде қарасаң біреусі Талдықорған, біреусі Текелі, біреусі Ақсу, Алакөл болып, бөліп семьямен түгел бала-шағасы болып бөліп шахмат ойнап отыратын. Соның арқасы міне бүткіл аудан, облыс білет, сатылықтар семьясы деп, міне осындай балаларды тәрбиелеп жеткізген мыңда бір рахмет ағамыз. Деніңіз сау болсын, жасыңыз ұзақ болсын, бағана Алматыдан келе жатыр. Әтәтен бір алпысқа толған шығар деп қойып, өзімше ойымда елі жасын. Мұнда келгенде 70-ден бір шалқымнан түсе жатыр. Ал енді бауырымыздың жатқан жерін жайлы болсын, топырағы тоқай, иман жолдасы болсын. Осы бала шағалар аман болсын, өзіңіз аман болыңыз, деніңіз сау болсын. Алланың берген жасын жасап, осы мен қандай дастарханда үлкенді кішілі барлығы өзіңіздің құрметіңіз үшін келіп отыр, алтын уақытыларын бөліп. Бәріңізге мыңда бір рахмет, бәрлеріңіздің жанұяларыңызда жақсылық болсын, бәрлеріңіздің үйлеріңізде қуаныш болсын, заманымыз тыныш, аспанымыз ашық болып, міне жастарға айтарым осы кісілерден міне үлгі болсын, міне жеңгелерім менің, алтындай жеңгелерім, жолдастарынан жастай ағылса да тұмсықтыға шоқтырмай, қанатқа қақтырмай осы балаларын жеткізді. Сендерге үлгі өнеге болсын. Сіздерден тәліктерін бей алыңыздар. Ал мен айтқандарыңыз кесті. Қалғанымыз қорқынап жағымыз еді. Ал айтыңыз. Астанадан бір дост, тағы бір келіні келу керек еді. Келім айғалды, билет таппай қалды, билет жоқ болып. Ол кісіден Зинадан дұғай-дұғай сәлем. Енді біз үш қыздың атынан өзіміздің аздаға подаркамыз бар еді. 150 мың теңге ақша. Сақина, үш қыздың атынан. Бәрекелді, тілектеріңіз қабыл болсын, рахмет, келісе дастарқан басына шақырамыз. Бәрекелді, келіңізде дастарқан басына жайғасай. Қадырменді ғайын осыдан еңгі қорақтар топтап-топтап шығарамыз, сол топты үштен үш-төрт адам қысқан сұқа тілек айтса дейміз, қалған іштей болса да дұға тілеп отырайық, осы анамыздың бақыты болуын, жасының, ғұмырдың ұзақ болуына тілеп отырайық. Үйткені мұна балдай тәтті тілектер болса, таңға дейін болсын тыңдауға дайынбыз, бірақ балдың өзін көп жесең жүрегіне тиетінін ұмытпа дейді. Ер тоқым алтын болған менің атының арқасында ұзақ тұрса, бататынын ұмытпа дейді. Сондықтан қадырменді ағай осыған қайдан шықсақ, келесі тілектерде ой болса қадырменді ағай Әбікен Сарыбаев атындағы мәдениет үйінің әншісі Мәулеш бауырымыз Саматтың атынан келіп отырған арнайы әнімен қабыл алыңыздар ағайын. Тойларыңыз құтты болсын. Тек сіздерге тамаша болсын, қабыл алыңыздар. Барыңыз мұнас, қабаран шайын, песне прибоя, рассвет пробой. Снятега друга, бору встречаем, море, море, прилетает
Тегімізді жалғайық. Осы тойға келгеннен кейін біліп отырмыз, әр қайсыларыңыздың жүректеріңізде айтатын тілектеріңіздің бары анық. Соларға кезек бере отырайық. Мына қадірменді ағайын, тынышталайық кішкене. Тынышталайық. Иә, кезінде осындай бір тойда дейді, тамада жігіт ортаға бір 20 апамызды бірақ шығарған ғой, осындай апамыздың подружкасы сияқты бір 20-сын бірақ шығарды дейді. Содан жаңа ғана апаларымыз қазір тамадалар айтады ғой, қысқан тұсқа сөйлеңдер, екі шөгім сөйлеңдер деп айтады ғой. Сөйтсе ара бір апамыз арт жағында тұрып айтады дейді, әй тамада бала, мен бүгінгі тойда обязательно сөйлеуім керек айналайын. Мен анау Ақтөбенің ар жағындағы Жетібай деген жерден келгем. Мен сөйлеуім керек, мен Жетібайдан келгем. Мен Жетібайдан келгем деп қоймайды дейді. Сөйтсе арасында бір апамыз ұрысып тұр дейді, қараңға қарап осы Төртбайдан келсек дөндемей тұрмыз ғой деп. Бәрекелді ағайын, қадірмен ағайын, сондықтан алыстан келгені бар, жақындан келгені бар, ар жағы Астана, бер жағы Алматыдан келген ағайындар бар. Солардың іштегі бөлелер деп Серікбай, Бейсара, Жандәулет, Гүлшат, Бақыт, Тоқтасын, Марат, Гүлмира, Мұрат, Жанна, Қанат жұбайы мен Талғат, Айнұр, Болат есімді қонақтарды отаға шақырамыз. Билеп шығайық қанеке. Ал енді мына үлкендер сөйлесін, жастар қостай қарынан билейге. Ал енді құрметті ардақтаған иелері, бүгін тойға жиналған тойшыл қауым, мына бүгін біздің әпкеміз Нұрбала тәтенің бағанадан бері 70 жас деп жатырмыз, 70 жас емес, бір 50 жастағы қыздай апамыз балаларының арқасында. Деніңіз сау болсын тәте, тойыңыз тойға ұласын, тек жақсылық болсын. Мына балаларыңызға көп-көп рахмет, осындай ұлан асыр той жасап жатқан. Енді жүзге келген тойыңызды тойлайық осы көпшілікпен, туған туыспен. Жас кезіңізде жаңа айтып жатып бейнет көрдіңіз, енді осы өсірген балаларыңызды тек жақсылығын, қызығын көріңіз. Қате жағыңыз жерге түскенше жаманшылық көрмеңіз. Өстіп құлпырып жүре беріңіз. Аман болыңыз, көп көп рахмет,
Не, дейгеле үлкен жеңгеміз Бисарат әте. Әте, мына кісі, мен келін болып түскенде бұл кісі 37 жаста десе, 36 даже. Қазір бұл кісіге отырмын мен. Енді не айтамын, әдемі үлкен денсаулық мықты. Осындай қажымасы қайрат, осынша баланы жеткізіп, осы балаларын айтатындай бар. Ешкімнің артында қалғандық бәрі алда. Мен басқа ешкімнен өнеге күтпеймін, осы кісінің өнегесі бізге жеткізді. Әдем келгенде ешқашан бір ренжігенін көрмейсің, қабағын шыққанын көрмейсің. Осы кісіге қарап, өзің ренжісең, өзің ұяласың. Не айтайын, тәте, сізге мықты денсаулық. 80 жас, 90 жас тойы бізде келе береміз тойыңызға. Балаларымыздың ортасында ойнап көріп, 18 немере көрсетсе, біз 18 шөбере көреміз. Бәріңіз үйде осылай қуанышты болсын, денсаулықтарыңыз бәрі мықты болсын. Осындай бәріміз жақсылыққа ғана басымыз жиылып тұрсын. Не айтамын, барлық жақсылыққа қосыламыз. Құрмет тәте, мына 70 жас мерейтойыңыз құтты болсын. Өмірде бақытты болыңыз. Осы немере шөберелеріңіз арасында күліп ойнап жүре беріңіз. Аман болыңыз. 100 жасаңыз. Осы балаларыңыз арасында емес, осындай ұлан ғасыр той жасап жатқан. Аман болыңыз әрдайым. Той тойға ұласын арай. Ал жақсы. Айтқан тілектеріңіз қабыл болсын, сіздер де осында айта қажетіңіздер, анамыздың жасын берсін сіздерге. Олай болса, бөлелер қауымның атынан да тамаша бір ән жазу бар екен. Қабыл алыңыздар ағайын, ауыздарыңыз дәмінде, құлақтарыңыз әнінде болсын. Thank you.
Ай, бәрекелді, келіңіздер дастарқан басына шақырамыз ағайын. Мынау қадірмен ағайын дастарқанның басында болсаңыздар, сәлден кейін қазір антракты үзіліс болады, оған сабыр сақтап төзімдеріңізді білдіріңіздер. Алдарыңызды көріп отырсыздар, шайтанның шайынсыз, доңыздың майынсыз, мұсылмандық тұрғыдан, ислами тұрғыдан бүгін халал өтіп жатқанын көріп отырсыздар. Тойымыздың мына жалпы адам баласы қадірмен ағайын осы жерден өткен кезде жақсамалды жасаса да, жасамаса да өкінеткен. Жасағандары осы амалды неге көбірек жасамады екен деп, ал жасамағандары осыны неге жасамалық деп өкінеген ағайын. Солардың ішіндегі жақсамалды жасағандардың қатарынан болайық ағайын. Олай болса, осы кешімізде белгілі себептермен асығыста отырған қонақтарымызға бір сөздің кезегін берсек, одан кейін барып үзіліске барлығымыз бірдей шығамыз. Олай болса, осы Сарыөзек ауылының мешітінің бас имамы Бердібек ағамызды жұбайымен ортаға шақырсақ деп отырмыз. Келіңіздер. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату, құрметті той сүйер, той шыл қауым. Той келген қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын, бақыттың нұры жаусын. Бүгінгі апамыздың 70 жасқа толу қуанышы баршамызға да жұғысты болсын. Бірде пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламға бір сахаба келді. Ей Аллаһтың елшісі, осы бірінші жақсылықты мен кімге жасайын деп. Сонда пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллам айтқан екен, анаңа жаса деп. Тағы да, ей Аллаһтың елшісі, екінші жақсылықты мен кімге жасайын деп тағы да сұраған кезінде, тағы да пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллам анаңа жаса деген екен. Тағы да сахаба тұрып, ей Аллаһтың елшісі, енді үшінші жақсылықты мен кімге жасайын дегенде, пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллам тағы да анаңа жаса деген екен. Пайғамбарымыз алсаңға тағы да сахаба қарап тұрып, ей Аллаһтың елшісі, енді кімге жасайын дегенде әкеңе және өзіңнің жанашы жақтан туыс туғандарыңа деген екен ағайындар. Барлықтарымыздың жәннатымыз аналарымыздың аяғының астында ағайындар. Кімнің ата анасы разы болатын болса, Алла тағала ол пендесінен разы болады. Бүгін қандай мен өзімнің апамыздың біраз бала шағалары біздің мешіттің жамағаты, мен қуанып отырмын шыны керек. Осындай өзінің анасының 70 жасқа толған тойын сондай бір кереметте халал қылып, жаманның суымен әрбір нәрсенің жаман нәрсесін қоймай жақсылығын сұрап отыр. Міне нағыз бала шағасының қызығын көрген ана деп айтуымызға болады ағайындар. Алла тағала баршаларымыздың аналарымызды осындай қадірлейтін, қастерлейтін салиқалыда иманы тақуалы ұрпақтарымызды сіздермен біздерді мол қылуы нәсібісін. Осы бала шағыңыздың қызығын көріп, апа 70 жас деген немене былай қарасаңыз түк емес қой, 100-100 де асатын жасқа жетуді сізбен бізге нәсібісін аға. Осы бала шағыңыздың немене шөберелеріңіздің қызығын көріп, аман есен бала шағыңыздың қасында жүре беріңіз. Осындағы туыс-туғандарыңыз тек қана сіздердің жақсылығыңызды көрсін, қуанышыңызды көрсін. Алла тағала баршаларымыздың, аналарымыздың осындай күліп аман есен отбасыларының қасында аман есен жүруді Алла тағала нәсіп етсін ағайындар. Рахмет барлықтарыңызға, Алла тағала баршаларыңыздан разы болсын иншалла. Әумин айтқандарыңыз келсін, келіңіздер дастархан басына шақырамыз. Тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді қадірмен ағайын үзіліске шығатын уақытта таяп қалды. Осыдан кейін екінші дастарханымыз бар екенін де ескердік. Ешкім алысқа кетіп қалмас. Екінші дастарханда тағы да айтылатын тамаша тілектер, әдемі ойындар, әдемі әсем әндер бар. Енді ас қайыру үшін бір бата керек, оны бередім. Сақалы бар, сақалы болмаса да қатып мұрты бар ұра ата керек. Бір бар ағанды жай, әумин. Мейірім мол жаратып жүрем кеткенін келдік кемдігін толтырып, осы шаңыраққан, той жасалатқан, той иесінің несібесін ұзарған бергейсің Алла. Аман етіп, осы тілеген тілегіктерімізді қабыл етіп, ел жұртымыздың тілеген тілегі қабыл болып, осы асқатты сарқаның басында ғайын туыстарменен бас қосып, ылғи жақсылықта кездесіп отыруға Алла нәсіп етсін. Әумин, ата алақаныңыз жайыңызшы, сізге бір бата беріп қойды алақаныңыз жайыңыз. Үштіресіне детский бата. Әумин ата,
Егізге сақал, қасыңызға тоқал тілейін. Ау, бейдім, бәйшеңіз өзі кешірсін. Ал енді ағайын ортаға шығып, бәріміз билейік кеттік алық.